Армысыздар көпшілік, 2020 жылдың 4-ші қаңтары арыз қабылдау жұмыстарымызды бастаймыз. Бүгін Атажұрт еріктілерінің Алматыдағы офисіне келіп отырған арызданушылардың қарасы аз емес. Айтып жатқан оқиғаларда ерекше қорқынышты және сұмдық. Қытайдың адамзатқа қарсы істеп жатқан қылмысын әшкерелейтін небір сұмдық фактілер менен дәлелдер біздің қолымызға келді. Қазір сол тірі куәгерлер өздерінің Қытайда небір сұмдық жалалармен, ақылға сыймайтын айыптаулармен сотсыз және ақтаушы адвокатсыз сотталып кеткен құпия концлагерлер түрмелерге жабылған оқиғаларды баяндайды. Ендеше осы оқиғаларды біз қазір шетінен таныстырамыз. Кешегі 3-ші қаңтарда таратқан мәлімдемеміз бойынша біз бұл ақпараттарды орыс тіліне аударып, орыс тілді аудиторияларды қозғауды қолға аламыз. Бәрлеріңізге түсінікті, біз осыған дейін ағылшын тілді батыс ақпаратын және қытай тілді батыс ақпаратын тұтасымен ақпаратпен көміп тастадық деуге болады. Қытай концлагерінің шынайы кеспірін, олардың адамзатқа жасап жатқан фашистік қылмысын бүкіл ағылшын тілді және қытай тілді батыс ақпараты біліп болды деуге келеді. Ендеше осыған дейін Атажұрт еріктілерінің қолы мүмкіндігі жете бермеген орыс тілді аудиторияға біз бүгін осы жиналған ақпараттарды орыс тілінде аударып, орыс тілді ақпаратқа жеткізуге тырысамыз. Ендіше бүгінгі әңгімемізді бастап жіберейік. Қасымызда отырған әпкеміз Өмірәлі Гүлбаран, ол өзінің екі туысқанына арыз береді. Бұл екі туысқанда өте сұмдық жалаларменен істі болған адамдар. Ал Қазақстандағы туыстары олардың өлі тірісінен бейхабар және ақиқатқа қазақ билігі тұтас адамзат қауымдастығы жаршы болса екен деп айтады. Ендеше әңгіме кезегін Өмірәлі Гүлбаран әпкемізге береміз. Және бүгін таныстыра кететініміз, біздің қасымызда Кәрима Әбдірахманова қарындасымыз отыр, Петропавл қаласынан арнайы келді. Ол кісі бұл ақпараттарда ағылшыншалайды және орысшалайды. Мен қытайшалаймын. Ал бұл кісі арыз беруші қазақшалайды. Бұдан кейінгі арыздарымыздың стилі солай. Және бүкіл арыздар қабылданып болған ен, әр күні екі клип жасалады. Сол клипте сол күнгі қабылданған барлық арыздар бейне баян ретінде толығымен түсіндіріліп, қайтадан жасалынып шығады. Біздің енді қосатын жаңалығымыз осы. Ал жазбаша арыз бұрынғы стиль бойынша әрбір арызданушы өзінің атынан өз тұрған жерден құзырлы мекемелерге, Қазақстан сыртқы істер министрлігіне, Қазақстан президентіне, парламентке, Еуропа елдерінің, Американың Қазақстандағы елшіліктеріне, Біріккен ұлттар ұйымының Қазақстандағы өкілдіктеріне немесе тікелей шетелдегі құзырлы мекемелерге өз аттарынан өздері жазады. Ал оларға арыз жазуға Атажұрт еріктілері көмектеседі. Бірақ Атажұрт еріктілері ол арызды ол жаққа жеткізуге міндетті емес. Арыздың бір нұсқасы бізде қалады. Дәлел факт ретінде біз оларды жинап, түрге айырып, арнайы бланкілерге жинақтап, бланкілестіріп, грапаластырып, оны халықаралық ұйымдарға жеткіземіз. Ал әркім оны өз бетінен, өз атынан жазуға тиіс. Біздегі нұсқасын біз халықаралық ұйымдарға жеткіземіз. Ендеше бастадық. Гүлбаран әпке өзіңізді таныстырыңыз, бұрынғы арыз стилінде, сосын ары қарай туыстарыңыз туралы деректі айтыңыз. Мен Өмірәлі Гүлбаран, Қазақстан азаматымын. Қытай Республикасында дүниеге келген 1963 жылы Іле Қазақ облысы Қорғас ауданы Сарбұлақ ауылында. Қазіргі таңда Қазақстан азаматымын, Қазақстан азаматын алғалы 10 жыл болды. Мен Қытай мемлекетіндегі Айболатұлы азаматқа арыз бермекшімін. Айболатұлы азамат 1995 жылы туылған. Іле Қазақ облысы Қорғас ауданы Сарбұлақ ауылы Чатыртал кентінің тұрғыны. Айболат азамат Қытайдың өзі дінге жол берген кезінде 13 жасында мешіттен бір ай намаз үйренгендігі үшін 2018 4-ші айда ұстап, 6-ші айда ешқандай соттың прокурордың шешімісіз, адвокатсыз 15 жылға соттап өткен. Қазіргі таңда Іле Қазақ облысы Күнеш жаңа түрмеде жатыр. Мына баланың ешқандай қылмысы жоқ, ұрдық қылған жоқ, өтірік айтқан жоқ. Ол кезде Қытай мемлекет өзі дінге жол берген кезде болатын. Осы баланы түрмеден босатып, үйін оралтып, біреудің жаңғыз баласы Қазақстанға өткізіп беруін сұраймын. Көмек сұраймын. Кісі сіздің ініңіздің баласы, е? Інімнің баласы, екінші інімнің баласы. Айболат деген. Айболат інім, Өмірәлі Айболат, менің атым Өмірәлі Гүлбаран. Ал енді Айболат қайда? Айболат Қытай Республикасында. Қытай Республикасында.
Бұл енді сол өзіңіздің жалғыз баласың ба? Жалғыз ұлым. Жалғыз ұлы. Ал Айболаттың отбасынан басқа тұтқындалғандар бар ма? Басқа тұтқындалғандар жоқ. Мен мынаған 2 жылдан бері арызданып жүрмін, бірақ мынаны шошытып жүріп татанасын, арызданбасын әпкесі. Арызданса жыл қосамыз. Одан ары жоғалтамыз деп. Бірақ мен арызымды тоқтатпаймын. Мен осы бала қашан үйіне оралғанша арызымды тоқтатпаймын. Көмек сұраймын мынадан. Қазақстан президенті Тоқаев мырзадан, сыртқы істер министрлігінен, Нұротаннан, Біріккен ұлттар ұйымынан, Америка, Жапониядан, бүтін азаматтық адам құқық қорғау органдарынан көмек сұраймын. Осы балаға көмектесулеріңізді сұраймын. Ал енді бұл баланың суреттері де бар ғой сізде? Бар суреттері. Мынау жаңа осы жігіттің өзі. Осы жігіт бәрі. Енді Айболат Өмірәліұлы, сіз Гүлбаран Өмірәлі қызысыз. Өмірәліден қанша сіздер? Өмірәліден 12 ағайындымыз. 12 ағайынды. Бір сіңілім, бір әпкем, бір інім қайтыс болды, одан басқасы бармыз. Қазақстанда қанша сіздер? Қазақстанда мен жалғызбын. Қалғанның бәрі Қытай. Бәрі Қытайда. Олар тыныштық па? Олар тыныштық болғанда бәрін ұстап кеткен 2018 4-ші айда. Осы бірінші Қазақстанның көмегі Серікжан Білашевтің жеткізуінің арқасында 2018 12-ші айдың 26-сы босап шықты. Босап кім шыққаны мен Тасболат Жеңіс әпкемнің балалары бәрі босап шықты. Қанша адам шықты? 15-16 адам шықты. Тек сіздің бір әулеттен. Бір әулеттен, өзімнің ұрым бұтағымнан. Оның бәріне сіз арыз бердіңіз бе? Мен арыз бердім. Арыз берудің арқасында мысалы 5 адамға арыз берсем, 10 адам соның көмегінде шықты. Бірақ шыққаннан кейін олар әпкеңе хабарласып тұр, амандықтарыңды айтыңдар, Қытай мемлекеті қайта-қайта оларға маған хабарластырып тұрды. Бірақ шыққанымен үйғамақта отыр, паспорттарын бермей жатыр. Сіз олармен бұлай байланыстарыңыз бар ма сөйлесіп? Байланысқанда жақсы ма жақсы, аман ба аман болды, басқа әңгіме айта алмаймын. Баяғыдағы сияқты өлімге, тойға келіп араласу жоқ. Жоқ, жоқ. Әпкең келсе бізге мәлімдеңдер деп оларға алдыңғайда қоғамдау қоғылды бәріне. Сіз барсаңыз тұтқындамақшы. Тұтқындамақшы. Қайтып бірақ маған барам мен қайтып тұтқындайды, көңжің бермей жатыр. Яғни сіздің Қытайға баратын визаңызды ашпай жатыр. Ашпай жатыр. Виза ашу үшін сізге бір нотариалды құжат керек. Иә, ана жақтан әлгі нотариалар шақырту керек. Қытайдан шақырту, оны шақыртуды жібермей жатыр. Бермей жатыр. Сөйтіп сіз Қытайға бара алмайсыз. Бара алмай отырмын. Жаңа Өмірәліден қанша ағайын дедіңіздер? 12 ағайынды. 12 ағайынды сіз, иә? Қазір Қытайда қаншаусы тірі? Қазір Қытайда үшеуі қайтыс болды ғой, басқасы тірі. Үшеуі қайтыс болды. Сіз Қазақстандасыз. Мен Қазақстанда. Сонда 8-і тірі. 8-і тірі, иә. 8 тірі. Осы 8 ағайындыңыздан сіз жаңа 15-16-сы түрмеден шықты. Не шықты, бірақ. Былтыр 12-ші айдың 20-сы. 26-сы. 2018 12-ші айдың 26-сы сағат 5-те бәрі шықты. Сағат 5-те. Иә. Сонда мына азаматты шығарған жоқ. Азамат шығармайды. Мына Айболат азаматты шығарған жоқ. Бұл діммекте оқыты деп түрлі сылтаулар менен мынан 15 жылға соттап еді. Оның өзінде ол бір ай ғана сол арақ ішіп кетпесін, темекі шекпесін деп бір ай бір молдаға тәрбиеге бердіңіз. Иә, иә. 13 жасында. 13 жасында. Бірақ оны 10 жылдан кейін барып іс қозғайды. 10 жылдан кейін қозғап, не іс қозғап 15 жылға соттап отырсыз. Ал енді сол тәрбие берген молданың өзі үкіметтің заңды молдасы ғой. Заңды молдасы. Үкімет Үрімжіде, Бейжінде грамота беріп өзі. Үште жақсы молда деп мешіт аштырып, бір мектеп молда, бір мешіттің имамы қылған. Қанәділ. Мәнсүр Камал деп те айтады. Мұхтархан Қанәділ дейміз біз. Әзір құжатында Мәнсүр Камал деп естідім. Мәнсүрұлы Камал. Камал, иә, ол. Ал ел алдындағы ауызша аты Қанәділ. Қанәділ, иә. Бұл жігітті 20 жылға соттап өтіпті. Қанәділді. Молданы. Иә, бірнеше бала, бірақ ол балалардың толық аты жөнін білмей жатыр. Ол жақта бәрі менің туыстарым, біреуі жиенім, біреуі құда бала, бірақ толық ақпаратты олар мен сұрасам бере алмай отыр қорқып. Бірақ осы молдадан оқыған өзі. Сіз өзіңіз күнестіксіз. Жоқ, мына Қорғас аудан Сарбұлақ ауылында. Қорғас Сарбұлақтықсыз. Қорғас аудан Сарбұлақ ауылының тұрғын. Қорғас Сарбұлақтықсыз, иә? Ал елдеріңіз, руларыңыз не болады? Рум Найман Оразай деп қояды. Найман Оразай. Ал енді жаңа 15-16 туысыңыз шықты, тек осы... Осы бір бала 15 жылға сотталды. Азамат Айболат. Айболат Азамат, иә. Мына баланы босатпаса мен арызданымды тоқтатпаймын. Қытайда әрқандай Өмірәлінің тұқымына қол сұғады екен. Мен енді мына баланы босатпаса халықаралық сотқа беремін. Одан басқа амалым қалған жоқ.
Жақсы, екінші туысқаныңыз туралы айтыңыз. Мынау менің құда балам, өзімнің туған ұлымның балдызы бірге туған. Бұлының әпкесінің аты мен жақтағы Хасенова Ұлтай. Қазақстан азаматы, 4 жыл болды Қазақстан азаматын алғалы. Мынау Күнес ауданы, Текес ауданы, Күнес, Іле Қазақ облысы, Текес ауданы, 4-ші күнше Шолақтерек ауылының тұрғыны. Ербол ұлы құштар. Бұл 1997 жылы туылған бала. Бұл 2017-те өкімет апарып өзі Алтай деген жерде атпатта өнерінде жүргенде жұма қабыл болсын деп біреуге бір ауыз сөз жолдап қойғандық үшін 2017-те барып ұстап кеткен. 2018-9 ай деді ғой деймін жаңа. 9 айда 12 жылға соттап өткен мына баланы. Содан бері қабарсыз. 12 жылға соттаған не? Әкесінің үйінің сыртына адам баруға болмайды деп қағаз шаптап бір-біріне бауыр туысын қатынастырудан тоқтатқан. Сонымен келінім жылап еңіреп жатыр, осы бауырынан хабар аламай, осында түрмеден босатып үйіне оралуын сұраймыз. Келініңіздің аты жөні кім? Хасенова Ұлтай. Хасен Ұлтай. Хасен Ұлтай, иә. Ол жас баламен келе алмады, осыны апа осында қузап арызданып жүрсең осы бауырымнан хабараламай жатырмын. Бұлар Текес ауданының жігіті, бұл жігіт. Текес аудан 4-ші күнше Шолақтерек ауылының тұрғыны. Тұрғыны. Ал бұның құжат жеке куәлік нөмірі мында астында. Мен жеке куәлік нөмірі мында. 97 жылғы жігіт. 97 жылғы. Жап жас бала. 23-ті ме бейіл? Бейіл 23-ке келді ме? Сонда 20 жасында 19 жасын ұстап кетті ғой, 2017 ұстап кетті. 12 жылға соттады. Иә. Бір ауыз жұма қабыл деген үшін 12 жылға соттады. Ал сіз екеуінді айтып болдыңыз? Айтып болдым. Ал енді Кәрима, орысшалаймыз ба, ағылшыншалаймыз ба? Орысшалап жіберейік, бастаңыз. Так, рядом со мной женщина, которую зовут Гүлбаран Өмірәлі. Она гражданка Казахской Республики. Республика Казахстан, проживающая по адресу Алматинская область, Жаркентский район, деревня Шарал. Она свидетельствует и заявляет о своем племяннике, которого зовут Азамат Айболатулы, 1995 года рождения. Он единственный сын ее брата Айболата Омралы, 1968 года рождения. Постоянное место жительства – Китайская Народная Республика, Синьцзянь или Казахская Автономная область, Каргасский район, деревня Сарыбулак и Кишлак, Чатыртал. В 13 лет Айболат Улы Азамат был арестован. Нет, в 13 лет он учился в мечети, обучался совершать намаз. И через 10 лет, только в 2018 году, его арестовали за то, что он учился когда-то. 10 лет назад он обучался совершать намаз и проходил религиозное обучение. В местной, один месяц. Да, один месяц он всего лишь учился в местной мечети. Значит, в 2017 году в июле его арестовали. И в 2018 году в сентябре. Тоғызыншы айда, иә? Мынамы? Мына бала. Бала. Осы бала. Ай, я айта берем. Мына бала 4-ші ай тұстап, 6-ші айда соттап өтті. Ага. 2018 жылы. В 2018 году в апреле он был арестован. И его заключили на 15 лет только за то, что он месяц обучался в мечети совершать намаз. Так он как бы не практиковал религию ислам, потому что был очень молод. И в данном случае Гүлбаран Өмірәлі заявляет о том, что она будет до конца добиваться, будет подавать заявление и будет свидетельствовать до тех пор, пока его не выпустят. Сіз мына молда туралы да айтты. Молданың аты Мансурұлы Камал. Он не деп айтты? Ол үкіметтің заңды имамы рұқсат берген, мешіттің заңды имамы. Значит, в мечети Мансурұлы имам, Камал, имам Мансурұлы
Он с разрешения властей работал и преподавал, то есть обучал детей совершать намаз. То есть все было законно, ничего незаконного не было в том, что этот ребенок обучался в 13 лет. Но, однако, китайская власть, они нарушили, несмотря ни на что, безвинно они осудили, но только за то, что, наверное, они являются казахами или являются людьми, которые совершают намаз. Ну, в общем, это бесчинство, конечно. Екіншісін бастаңыз. Сіз мен айтқанда көтеріп тұрдыңыз. Екіншісін бастағанда көтеріп тұрдыңыз. Теперь второй Ербол Кыштар. Также Умралы қызы Гульбаран заявляет о брате, о родном брате ее невестки по имени Хасенова Ултай, Ербол Улы Кыштар, рожденный в 1997 году. Он был арестован в июле 2017 года. И не ушли, да? Так, сейчас немножечко расскажу. Значит, его арестовали в 2017 году за то, что он, во-первых, обучался мастерству верховой езды, а также участвовал в некоторых казахских традиционных играх, как байга. И в один из пятниц он отправил сообщение друзьям с пожеланием, чтобы Всевышний принял их все молитвы. Только за это сообщение его арестовали. Значит, адрес Ербола Куштарулы, нет, Ербол Кыштар. Кыштар, да? Ага. Его зовут Кыштар, а имя его Ербол Улы. Это Илья Казахская автономная область, Синьцзянь, Текесская область, нет, район Текесский, Шолак-Терек, деревня Шолак-Терек и Кишлак 4. 今天我们开始用中文接触有关新疆在教集中营的爆料。 今天我们的访问者他叫 Ömran Gulbaran， 是出生在中国新疆。 现在已经加入哈萨克斯坦共和国籍，他的姓叫 Ömran， 名叫 Gulbaran， 按中文说，他的姓叫 Umirali， 名叫 古利巴然。他是1963年5月7日出生，这是他的哈萨克斯坦共和国身份证，啊，这是他身份证的另一面。他上面写的信息是他是在中国新疆出生的，现在是哈萨克斯坦共和国的公民。加入了 2011年1月21日 拿到这身份证，他的身份证号是 03090739。 这位女士她将爆料说她的弟弟的儿子叫Azamat Aybolatulu，就是这位上面的这位男士，这是他弟弟的。 儿子唯一的儿子，他们家的顶梁柱，他现在被非法逮捕，并且判刑20年。我上面有关他上面的信息，我阅读一下：阿扎马提阿伊波拉提，男，哈萨克族，1995年1月20日出生，新疆扩城县萨尔布拉克镇恰特尔塔勒路东街B7巷10号。他的中国身份证号是54123195零幺二零二七九零。 而这位男士的有关情况是这样，他是2018年10月被逮捕，6月被判刑15年。他被逮捕的原因是他曾经，他13岁的时候从乡下的清真寺的伊玛目，就是清真寺的主车，清真寺的阿訇那里学了一个月的有关宗教知识，因为当时他是13岁，正是一个国丢时期。 当时中国政府允许那些青少年可以接受宗教知识，按当时按他们的允许，他从乡下的这位清真寺的主持那里学了一个月的宗教知识。过了10年之后，中国政府突然追究他的这位括号里的罪名，而且给他抓了以后2个月以后，在没有任何法律程序之下。
没有任何律师的保护之下，给他判刑十年，给他挂的罪名是宗教极端分子或者非法接受宗教知识。而这位清真寺主持的名字叫曼苏鲁勒卡马，名叫卡马里，姓叫曼苏，他的老百姓叫他为卡纳登。而这位清真寺主持，他是在2018年被逮捕，也被中国政府判刑20年，他们都是新疆伊犁哈萨克自治州新源县的人。啊，这上面这是向下叫新疆柯城县萨尔布拉克镇恰特尔塔勒，就是萨尔布拉克镇的人。这是一个很可惜，这相关这位先生的相关的照片也在这上面，我们以前在现实过。第二位先生，他是一个更恐怖的一个故事，也是一个很第一手资料可以证明中国新疆在教集中营的真实的面目。他叫伊尔波罗库斯塔尔，中文叫伊尔波利胡什塔尔，他的名叫胡什塔尔，姓叫伊尔波利。他是1997年出生的，是今天我们的爆料之古里巴扎女士的二媳妇的弟弟。他的女婿他的二媳妇叫乌鲁泰哈山，他的名叫乌鲁泰，姓叫哈山。而这位伊尔波罗胡什塔尔就是他弟弟。2017年他在伊犁哈萨克自治州阿勒泰地区正在按政府的派遣在那边驯马，他就是专门那种赛马，他正在就是训练这些赛马。到了一个星期后，他突然给自己的朋友发了一个祝马吉庆，就是祝马快乐。祝马就是星期五的意思，每一个穆斯林在星期五当做一个节日，每一个星期五他们要做礼拜。结果他就用他的手机用微信发了一个短信，就说是祝马吉庆，意思就是说祝马快乐。结果只有一句话，当天晚上被中国政府逮捕，2017年7月被逮捕，2017年9月判刑，而且判刑是12年，就一句话，以言获罪，一句话判刑12年。确实中国政府现在已经到了这种极点，而且这位古里巴扎女士说，他们厄梅拉的家就是他父亲有12个孩子，3个已经去世，他一个人在哈萨克斯坦，可是还有他的8个亲兄姐妹弟弟，他们都在这个新疆，他们都是8个亲兄姐妹弟弟哥哥，他们都是一个姓，就是俄梅拉的姓。他说这一个俄梅拉的家族，现在中国政府2018年12月26日释放了16个他们家族成员，而就是下午2018年12月26日下午5点钟，他们把16个他们家族的所有的那些年轻人被逮捕的释放了。Он бес он алтысы чыққанда қанша уақытта тұрды олар? Олар 4-ші айды ұстап, 12-ші айдың 26-сы шығарды ғой. 8 ай отырып шықты. Тамын таңшы 2018 年 4 月被逮捕, 2018 年 12 月 26 日, 释放将近就是9个月, 他们待在这个集中营里面. Қай жердегі? Мына кеген перма. Ле қазақ облысы, Қорғас аудан кеген пермасы. Қорғас аудан, кеген пермасы. Кеген перма. Бірақ олар ұйғамақты әлі. Иә. Түсе жан сүйрен би Көчіңшен осы аудан ғой, осы. Көчіңжен жүсі Илі Хасағы жүжіжу Көчіңшен Көчіңшен кеген кеген шаңлы мен би дай бу жаңжин зай жүгі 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 жүгі活的彼此的实死实活无法得知，已经失去联系了，失联了。我们把这些消息用中文报道，而且我们把有关的这些信息都发到联合国、全世界的相关人权组织，包括哈萨克斯坦外交部、总统、哈萨克斯坦议员，我们统统把书面的爆料资料发给这些以上的相关的单位。Now next to me, Gulbaran Omrali. She was born in 1963. She is a citizen of the Republic of Kazakhstan. Her permanent address is village Sharal, Jharkhand district, Almaty region.
And the reason of her appeal is her nephew, Azamat Aybolat. He was born in 1995, and he is an only child of her brother. Her brother's name is Aybolat Omuralulu. He was born in 1968, and his permanent, Aybolat's permanent address is China, Xinjiang, Ilia Kazakh Autonomous Republic, Kurgaz village. Azamat was taught when he was 13 years old, he was taught at the local mosque only a month by the imam who has the right to teach kids to pray, how to pray the Islam prayer. And in 10 years' time, he was arrested and in 2018, after 10 years, sentenced for 15 years. Yeah, 15 years, yeah. Mm-hmm. He was sentenced for 15 years in 2018. And the second one is Gulbaran's daughter-in-law's, daughter-in-law's sibling brother's, sibling brother. His name is Kushtar Erbololi. He was born in 1997, and he was arrested in July 2017. The reason of his arrest was only the message with congratulations according to the Friday's day. You know that the Friday is a holiday for Muslims. And he sent a message to one of his friend with congratulation. And that was the reason of his arrest in 2017 in April. Then in 2018 in June, he was sentenced to 12 years. But there is no information about him. And Gulbaran says that they had no information still now. Okay, I will add some information about these two guys. First is Azamat Aybolat, and this is his Chinese ID card's copy. And they write it in Chinese language, Azamati, Aybolati. In Kazakh language, Azamat is name, Aybolat is name, and born at the 20th January 1995, nation is Kazakh. The current address is, current address is in Dongjie B7, Little Village Number 10, Chater Tal Street, Sarbulak Village, Kochung County, Ili Kazakh Autonomous District. And the Chinese ID card number is 6541-231995-01202-790. And this Azamat Aybolat sentenced at the April 2018 after 2 months at the June 2018 sentenced by Chinese government 15 years because 10 years ago when he is a 13 years old boy he studied only 1 month of Islamic Islamic knowledge from the imam of that village and that imam call it Mansur Ulu Kamal. Name is Kamal. Family name is Mansur Ulu. And he worked as imam in that mosque by the permit of government, by the license of Communist Party of China. But this imam also arrested at 2018, at the same time, April, and sentenced for 20 years. And that's, we can't understand that. All the Islamic workers who call it imam, mullah, all of them is studied at the government permitted Islamic institute or Islamic college. After they finished that institute or college, worked as an imam or united front in government office by the permission of government. But in Xi Jinping time, all of them are arrested by Chinese government. That's a fact that who offered by our visitor, Mrs. Gulbaran Ömerali. Mrs. Gulbaran Ömerali, and we introduced her before. Second one is
Erbol Ulu Kushtar, this guy. And Zella have one additional information is his Chinese ID card number is 6541271997010615 10. And this young guy sentenced for 12 years because one word. He sent one message to his friends, happy holiday, because Friday is a praying day for all Muslims. Almost 2 billion Muslims know Friday is a holiday, and they congratulate each other every holiday, such as Friday or any big holidays. And in that words, only one message sent by WeChat app in Chinese mobile phone, and after a few hours in that day, arrested by Chinese government and sentenced for 12 years. And his arrest, his address is Sholak Terek Village, number 4, Gungxue, Tekes County, Ili Kazakh Autonomous District.